Алматы облысында қақаған қыста белгісіз біреу жаңа туған нәрестені жұқа шүберекке орап далада тастап кеткен. Аязды күні сәбидің қатты тоңып қалған сонша дене қызуы 34 градусқа дейін төмендеп кетіпті. Жантүршігерлік оқиға Түрген ауылында болған. Жылаған баланың даусын сол жерде жүрген адамдар байқапты. Жақында барып қарағанда шақалақтың жұқа матаға оралып қарда жатқан көрген. Қыстың қара суығында таспа орана тастап кеткен нәрестені лешала үйге кіргізіп, шомылдырып, дәрігерлердің қолына тапсырыпты. Айы күні жетпей туған сәбидің салмағы 2,5 келі, бойы 49 сантиметр. Дәрігерлер үскірік суықта қатты тоңып қалған сәбидің көздері іріңдеп, қызуы да төмендегенін айтады. Сәбидің жағдайы қазірдің өзінде орташа деңгейде. Тірі жетім атанған қыздың қатыгез ата-анасы мен туған туысқандары іздестіріліп жатыр. Екінші күннен бастап көздерінде бастады, сон кішкене бала сарғайды, сон бәрі іштен болған инфекцияның несі деп есептейміз, кесірі, сол емді алып жатыр.